Бесіктің сәби денсаулығына пайдасы. Бесіктің құрылымы алып жүруге жеңіл, ақшам және берік. Баланы бесікке бөлу тек оның денсаулығына емес, үй шаруашылығымен айналысып жүретін анаға да қолайлы. Ал нақтырақ айтсақ, бесікте жатқан баланың қан айналым жүйесі жақсы дамиды. Яғни тербеліп өскен бала атпен шапқанда немесе көлікке мінгенде жүрегі айнып, лоқсымайтын болады. Екіншіден, бесікте жатқан баланың аяғы түзу, дене бітімі келісті болып өседі. Неге десеңіз, тартпа бау аяқ қолын байлап, үнемі бір қалыпта ұстап тұрады. Дәл осы себептен баланың аяқ қолы түзу, қимылы ширақ болып қалыптасады. Үшіншіден, бесікте шүмек және түбек деген гигиеналық құрылғылар бар. Осының арқасында баланың жамбасы құрғақ, денесі таза күйінде қалады. Төртіншіден, шалқалап жатқан баланың бел омыртқасы түзу, еңсесі тік болады. Бесіншіден, бесіктің үстіндегі жабу баланы шыбын-шіркейлерден, ызғар жел мен күннің аптап ыстығынан, түрлі қауіп қатерлерден сақтайды. Қазақ әлі үйленбеген жігітке қарата, есік көргенде емес, бесік көргенді ал дейді. Яғни әке-шешенің алдын көрген, тәрбиелі де инабатты қызды меңзегені. Осыдан ақ бесік сөзінің халқымыз үшін қаншалықты маңызды екен байқауға болады. Бесіксіз үйде береке болмасын, естен шығармайық.